Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біздің пәніміз әлеуметтік саясаттану білім модулі. Бүгінгі тақырып қазіргі әлемді түсінудегі әлеуметтану. Лектор мен Мұхит орынбасар Мақсатұлы. Бүгінгі біздің дәрісіміздің жоспары бірінші сұрағы әлеуметтанудың зерттеу нысаны мен пәні. Екінші сұрақ әлеуметтанудың басқа әлеуметтік гуманитарлық ғылымдармен байланысы. Үшінші сұрақ әлеуметтанулық білімнің құрылымы. Төртінші сұрақ әлеуметтанудың заңдары. Бесінші сұрақ әлеуметтану ғылымының қызметтері, яғни функциялары. 19-шы ғасырдың соңы, 20-шы ғасырдың басында қоғам туралы ғылыми зерттеулер экономикалық, демографиялық, заңдық және өзге де аспекттерде бөліне бастады. Бұған әлеуметтанулық зерттеулер де қосылды. Осы кезеңнен бастап, қоғам дамуының жан-жақты құбылыстарын танып білуде, оның әлеуметтік жақтарына көңіл аударуға байланысты әлеуметтану пәні қалыптаса бастады. Жалпы этимологиялық тұрғыдан алғанда, яғни сөздің шығу тегі дейді бұл, этимология дегеніміз, социология деген қоғам туралы ғылым. Бұл термин латынның societas, қоғам және гректің logos, ілім деген екі сөзінен құралған. Ал оны ғылыми қолданысқа енгізген, оны дербес ғылымның негізін салушылардың бірі саналатын француздың ойшылы Огюст Конт. Сонымен әлеуметтану тарихи қалыптасқан әлеуметтік жүйелер дамуының, оның өмір сүруінің, өзіндік заңдары мен заңдылықтары, жекелеген адамдардың, әлеуметтік топтардың, таптардың, халықтардың өміріндегі осы заңдардың әрекет ету механизмдер мен көріну формулары туралы ғылым. Ал неміс ғалымы Веберге сүйенсек, әлеуметтану әлеуметтік жүріс тұрыстарды түсінумен ұғындыруға ұмтылған ғылым. Себебі оның ойынша әлеуметтік жүріс тұрыс адамның қатынастарынан туындайтын оның позициясы. Қазіргі замандық ғылымда әлеуметтану қоғамды әлеуметтік толық жүйе ретінде қарастыратын және осы жүйенің жеке тұлғалар, әлеуметтік қауымдар, институттар сияқты өзіндік құрамдас элементтер арқылы қызмет ету мен даму туралы ғылым деген анықтама кең тараған. Әлеуметтанудың зерттеу нысаны, яғни объектісі, қоғам және оның өмір сүру даму заңдылықтары. Басқаша айтсақ, құрамында топтары, таптары, жіктері, ұйымдары, ұлттары, халықтары бар әлеуметтік қоғам әлеуметтанудың негізгі зерттеу нысаны болып табылады. Әлеуметтанудың зерттеу объектісінің ерекшелігі объективті өмірдің нақтылы реалдығымен байланысында. Тарих барысында әлеуметтану пәні туралы түсініктер ауысып отырды. Мысалы, ұлы француз социологы Эмиль Дюркейм пәнді әлеуметтік фактор деп көрсеткен. Қазіргі замандық ғылымда әлеуметтану пәні әлеуметтік байланыстар, әлеуметтік өзара әрекеттесулер, әлеуметтік қатынастар және оларды ұйымдастыру амалдары деп танылады. Немесе тағы бір анықтаманы келтіретін болсақ, қоғамдағы жеке адамдар, әлеуметтік топтар, жіктер мен қауымдастықтар, институттар мен процестер, тіршілігі мен қарым-қатынастарындағы олардың іс-әрекеттеріндегі барлық проблемалық жағдайлар социологияның зерттеу пәні болып табылады. Сонымен әлеуметтік байланыстар мен қатынастар, оларды ұйымдастыру амалдары сияқты ұғымдар әлеуметтанулық білім пәнінің ерекшелігін түсінудің бастаулары болып табылады. Жалпы айтқанда, әлеуметтану пәніне әлеуметтік ерекшелігі бар барлық байланыстар мен қатынастар жиынтығын жатқызамыз. Әлеуметтік дегеніміз қоғамдағы қарым-қатынастардың, индивидтердің бірлескен іс-әрекеттерінің жиынтығы, олардың қоғам өміріндегі құбылыстар мен процестерге қарым-қатынасы. Қазіргі ғылымда әлеуметтік деген терминнің бірнеше мағынасы бар. Біріншіден, бұл термин адамдардың арасында әлеуметтік байланыстардың болатындығын дәлелдейді. Осы мағынада әлеуметтік термині қоғамдағы жасына, дүние мүлкіне, ұлттық белгілеріне қарай ерекшеленетін адамдардың түрлі қауымдастықтардың өзара ықпалдарын жүзеге асатын қоғамдық өмір өрісін анықтаумен байланысты. Ресей ғалымы Осипованың айтуынша, әлеуметтік деген қоғамдық қатынастардың тұлғаралық деңгейлердегі көрінісі. Шын мәнінде индивидтер, яғни адамдар,
өзара әрекеттесу процесі арқылы бір-біріне әсер береді. Себебі олардың әрқайсысының өзіндік әлеуметтік сапа қасиеттері бар. Екіншіден, қоғамды тұтастай алғанда және оны табиғатпен салыстыру үшін кең мағынада қолданылады. Бұл ретте әлеуметтік термині қоғамдық терминімен теңеседі. Қоғамдық әлеуметтің жоғары құрылымының жемісі, сондықтан әлеуметтік сөзінің мағынасы қоғамдық сөзінен әлдеқайда кең. Үшінші жағдайда біз әлеуметтік терминнің сөздің кең мағынасында адамзат тіршілігінің өзіне ғана тән ерекшелігіне бейнелейтін жаңаша сапада қолданамыз. Ол қоғамның әлеуметтік жағдайының барлық құбылыстарын, оның қарапайым түрлерінде, күрделі жүйелерінде, жекелеген әлеуметтік әрекеттерінде сондай-ақ дамыған әлеуметтік институттарды да қамтиды. Профессор Ғабдуллинаның пікірінше, социология мен әлеуметтануды айыра білу керек. Себебі, қазіргі заманғы социология осы ғылымды құрайтын бір-бірімен тығыз байланысты түрлі теориялардың білімдерінің жиынтығы. Сондықтан социологиялық зерттеулер әлеуметтік зерттеулердің негізін құрайды. Ал әлеуметтану болса, экономика, құқықтану, халықтану, яғни демография, мәдениеттану, этнология, психология және тағы басқа қоғамдық ғылымдарға байланысты қолданылады. Арнайы ғылыми түрде әлеуметтану термині әлеуметтік қарым-қатынастардың нәтижесінде қалыптасатын әлеуметтік қатынастардың құрылымын талдау деген мағына білдіреді. Әлеуметтік дегеніміз қоғамдағы қарым-қатынастардың, индивидтердің бірлескен іс-әрекетінің жиынтығы, олардың қоғамдық өміріндегі құбылыстар мен процестерге қарым-қатынасы. Әлеуметтануда адамдардың қоғамдық өмірге қатысу негіздерін зерттеу ретінде түсінуге болады. Әлеуметтану пәнінің қалыптасуы әр уақытта оның категориялар арқылы жүзеге асырылады. Яғни категориялар дегеніміз жалпы бұл ұғымдар. Өмірдің нақтылы шындығын, әлеуметтік құрылымның дамуындағы маңызды жақтарды, ондағы қатынастар мен байланыстарды бейнелейді. Олар осы қатынастар байланыстардың тұрақты, қайталанатын маңызды түрлерін және құбылыстар мен процестердің өзара іс-қимылын көрсетеді. Бұл категориялар, яғни жалпы ұғымдар бір-бірімен тығыз байланыста қатынаста болады. Олар еш уақытта бір-біріне бөлек оқшау тұрмайды. Категориялардың негізінде әлеуметтанудың заңдары қалыптасады. Әлеуметтанудың категориялары алуан түрлі болады. Бұған адам қоғамына тән қасиеттердің бәрі кіреді. Яғни әлеуметтік жүйе, әлеуметтік байланыс, әлеуметтік қатынас, әлеуметтік процесс, әлеуметтік тұлға, әлеуметтік бірлік, әлеуметтік құрылым, әлеуметтік ұйым, әлеуметтік институт, әлеуметтік бақылау, әлеуметтік басқару, әлеуметтік ережелер. Яғни бұған құқықтық ережелер, оның жартылай бөлігі жатады. Сертификация, әлеуметтік рөл, стратификация, кешіресіздер, әлеуметтік рөл, әлеуметтік статус, әлеуметтік тәртіп, әлеуметтік сана, әлеуметтік талап-тілек, әлеуметтік топ, әлеуметтік мүдде, әлеуметтік тұтыну, әлеуметтік қауіпсіздік, әлеуметтік қорғау, әлеуметтік бесілік тағы басқа. Осыған орай кейбір категорияларға жеке тоқталайық. Негізінде әлеуметтану екі үлкен категорияға басты назар аударады. Ол қоғам, біз өмір сүретін және тұлға. Ал қоғам туралы әлеуметтану мәселесін қозғалғанда төмендегі категориялар арқылы жалпы ұғымдармен зерттеу жүргізеді. Ол әлеуметтік бірлік. Бұл адамдардың арасында әртүрлі қарым-қатынастар. Осы қарым-қатынастар байланыстардың негізінде олардың күнделікті өмірі мен іс-әрекетін, мұң-мұқтаждықтарын, талап-тілектерінің бірлігі жатыр. Әлеуметтік бірлестік қоғамды қайта құру, өзгерту субъектісі болып саналады және бұл әлеуметтік субъектілердің өзін-өзін ұйымдастыруының тұрақты түрі. Әлеуметтік бірлестіктің түрлеріне отбасы, адамдардың әлеуметтік таптық, топтық, әлеуметтік демографиялық, ұлттық, территориялық, мемлекеттік және бүкіл адамзаттық қоғам бірліктері, қозғалыстар тағы басқа жатады. Әлеуметтік құрылым бұл өндірістегі қоғамдық еңбектің
бөлінуін реттелген жүйесімен осыған сәйкес меншікке, билікке, басқаруға, қоғамдағы адамдардың құқық және міндеттеріне қатынастарының жүйесі. Қоғамдық сана бұл қоғамның рухани құрылымының жиынтығы. Қоғамдық сана әр уақытта тікелей немесе күрделі болып қоғамдық сипатта болады. Яғни ол жалпы қоғамға тән қасиет. Әлеуметтік топ бұл қоғамның құрылымы. Оның жеке бөлінуі, әлеуметтік теңсіздік, тұлға. Бұл адамның әлеуметтік сапасы, оның мәні. Әлеуметтік ұнытылған талдап, зерттегенде әртүрлі ұғымдарды қолданылады. Әлеуметтік құндылық. Бұлар қоғамдық қатынастардың мұң-мұқтаждықтарды, талап-тілектерді анықтайтын тұлғалық құнды нұсқаулар. Бұлар адамдардың тәртібінің іштей реттелуі басқарылу арқылы белгіленеді. Әлеуметтік нормалар, ережелер қоғамды қалыптасып зерттеліп отыратын ережелердің. Әлеуметтік пәні. Бұл позитивистік және жалпылаушы деп бөлінеді. Позитивистік бұл қоғамды даму заңдары. Жалпылаушы әлеуметтік байланыстар. Ат айтып тұрғанда, мы жерден көріп тұрғанымыз, позитивистік бұл субъективті әлеуметтік әрекет, объективті ол әлеуметтік фактілер. Екінші кезең кезде, яғни әлеуметтанудың екінші кезеңі бұл қолданбалы әлеуметтану дейді. Яғни нақты күнделікті өмірде қолданылатын 20-шы ғасырдың 30-шы, 60-шы жылдарын қамтиды. Бұл кезеңде әлеуметтанудың әдістемелік және әдістік аппаратын дайындау басталды. Әлеуметтану эксперименталды, яғни практикалық ғылымға айналды. Теориялық ғылымнан практикалық ғылымға айналды қолданыстағы. Үшінші кезең 20-шы ғасырдың 60-90 жылдарын қамтитын кезеңде әлеуметтанудың өзінің теорияларын алуан түрлі ой тұжырымдарын өмірге қолдана бастады. Қазіргі кезде батыс елдерінде парламент және президент сайлауларының қарсаңында нақтылы әлеуметтік зерттеулер жүргізіліп отыр. Оның ішінде Қазақстанда қолданылатын сайлаудың алдында қай кандидатқа халықтың көпшілік дауыс беретіндігін зерттеп, халықтың алдында сауалнама жүргізеді. Сондай әлеуметтану ғылымының ғылым ретінде өзінің даму жолында негізгі төрт кезеңді жаңа қарастыр. Соның ішінде бірінші кезең бұл әлеуметтану 19-шы ғасырдың екінші жартысы мен 20-шы ғасырдың 20-30 жылдарының басында қоғамдық құбылыстарды баяндау сипатында болды. Бұл кезеңде ол философиядан бөлініп шығады. Қоғам, адам, осылардың даму туралы мәселелерді зерттеудің, түсіндірудің жаңа ғылыми әдістемелік тұжырымдарын іздестіре бастайды. Екінші кезеңді айтып өттік, үшінші кезеңді айтып өттік. Төртінші кезеңде бүгінгі таңда әлеуметтану әлемдік шеңбердегі жүйелі білімге айналды. Бұл кезеңде әлеуметтану ғылымында алуан түрлі тұжырымдамалар, көптеген теориялар пайда болды. Әлеуметтану басқа әлеуметтану гуманитарлық ғылымдармен байланысы, бұл біздің екінші сұрағымыз. Әлеуметтану жеке дара емес, басқа да әлеуметтік ғылымдармен тығыз байланысты дамып отырады. Әлеуметтанудың әлеуметтік философиямен, тарихпен, саясаттанумен және басқа да ғылымдармен арақатынасын өзара әрекетін зерттеу аса маңызды. Әлеуметтану мен әлеуметтік философияның арақатынасы социологияның философиялық ғылымына жатпайтындығында. Әлеуметтік философияға қарағанда қоғамның аясын тарлау заңдары зерттеуіне байланысты. Әлеуметтануда, әлеуметтік философияда қоғамды тұтасты интегралды құрылым ретінде қарастырады. Бұл осы екі ғылымның саласының тығыз байланысын көрсететін ортақ белгісі. Жалпы әлеуметтану, яғни социология, бұл осы көріп отырған сайтта көріп отырғанымыздай, слайдтағыдай, экономикамен, этнография, яғни халықтың зерттеуді, психологиямен жантану деп жүр, политологияны саясаттанумен, этикамен, философиямен, құқылымен өте тығыз байланысты табылады. Қоғам тарих ғылымында да зерттеу, қоғам тарих ғылымында зерттеу нысаны саналады. Тарих пен әлеуметтанудың айырмашылығы мынада. Тарих қоғамның өткенін зерттеп, оның даму жолдарын нақтылы жүйемен түсіндіруге мән береді. Ал социология әлеуметтану қоғамның
ағымдағы құрылым мен өмір сүруіне көңіл аударады қазіргі кезеңде. Социологтардың міндеті негізінен қоғамның бүгінгі күйін талдау. Тарих пен социология арасында ортақтық пен өзіндік ерекшеліктері бар. Әлеуметтану саясаттанумен тығыз байланысты. Мысалға, әлеуметтік қауымдастықтар, әлеуметтік ұйымдар, әлеуметтік институттар саясаттанудың да социологияның да зерттеу нысаны. Бірақ та екеуінің өзіндік айырмашылықтары бар. Әлеуметтану қоғамның әлеуметтік құрылымы, адамдардың әлеуметтік топтардың, ұлттар мен халықтардың әлеуметтік мәртебесі, олардың өзара әсері тағы басқа тұрғысынан қарастырады. Саясаттану болса, қоғамға азаматтардың құқықтары мен міндеттерін талдау тұрғысынан келіп, саяси жүйенің құрылымы мен саяси билік қатынастарын зерттейді. Саяси институттар мен саяси ұйымдардың орнын, рөлі мен қызметін айқындайды. Социологиялық зерттеулерде саясаттануда кеңінен қолданылады. Экономика ғылымымен байланысы. Экономика ғылымының әлеуметтану айырмашылығы сол, материалдық өндірісті қоғамды тұтас жүйе ретінде емес, оның бір ғана экономика саласын зерттейді. Экономика ғылымының материалдық өндірісті адамдардың экономикалық іс-әрекетін тағы басқа тұтас түрінде зерттесе, социология толығымен экономика ғылымына арқа сүйейді. Сондай-ақ әлеуметтану, құқықтану, әлеуметтік психология, демография, мәдениеттану тағы басқа ғылымдармен де тығыз байланысты. Сонымен философияда, тарихта, саясаттануда, социологияда қоғамды өз тұрғыларынан зерттейді. Философия қоғамның дамуы мен өмір сүруінің жалпы заңдарын ашады. Тарих осы заңдардың тарихи қозғалыста жүзеге асыруын қарастырады. Саясаттану қоғамның саяси жүйесі мен билік мәселелерін қарастырады. Ал социология мен қоғам құрылымында осы жалпы заңдарды нақтылай түседі. Үшінші сұраққа келетін болсақ, әлеуметтану білімнің құрылымы. Бұл әлеуметтану ғылымы осы құрамдас бөліктерге бөліп қарастыруға болады. Социумның, яғни қоғамның өмір сүру мен дамуының жалпы заңдылықтарын анықтауға бағытталған макросоциология түрінде жалпы теориялық әлеуметтану. Екінші, арнайы әлеуметтік теориялармен бірге салалық социологияларда әлеуметтік топтардың қала, ауыл, білім, саясат, мәдениет социологиясы, насихат, еңбек пікірталасы социологиясы тағы басқа қамтитын әлеуметтік жүйенің жекелеген бөліктерінің әрекеті мен өзара ықпалдасу заңдылықтарын орта дәрежедегі қауымдастықтарда зерттейтін орта деңгейдегі әлеуметтану. Әлеуметтік құбылыстар мен процестердің жеке адамдардың іс-әрекетін өзара ықпалдастығы, тәртібі, мінез-құлқы тұрғысынан зерттейтін микро социологиялық ғылым ретінде де эмпирикалық зерттеу әдістерінің өзара әсеріне негізделеді. Теория бұл практиканы тәжірибелерді талдап, қорыту мен қоғам және ой-ойлау табиғи заңдылықтарын көрсетушілі. Эмпирия, яғни бұл адамның тәжірибесі, сезім органдары арқылы қабылдау. Әлеуметтік білімнің даму бағыттары материалистік деп бөлінеді. Бұл бірінші Карл Маркс негізін қалаушы, Фридрих Энгельс екеуі. Екінші позитивизм. Бұл позитивизмді негізін салушылар биологиялық тұрғыдан Спенсер, географиялық тұрғыдан Бок, сосын неопозитивизм деген бар тағы. Антипозитивизм Дейлет, антропологиялық Шеллер, психологиялық Уорд, психологиялық Уорд эволюциялық инстинктивизм, бихевиоризм, көпшіліктік деп бөлет бұны. Сонымен қатар материализм бұл, яғни материя, табиғат, болмыс, алғашқы сана, рух, ой, материяның қасиеті болғандықтан туынды деп санайтын идеализмге түбіне қарама-қарсы философиялық бағыт. Яғни дүниенің негізі зат, материяда деп есептейді. Позитивизм
Бұл позитивизм нағыз ақиқат ғылымның жеке салаларында ғана пайда болып қалыптасатын, философиялық зерттеулердің ешқандай танымдық құны жоқ деген тезиске сүйенетін философиялық бағыт. Неопозитивизм 20-шы ғасырдың 20-шы ғасыр позитивизмнің субъективті идеалдық жанағымы. Неопозитивизм өкілдері философияны теориялық таным ретінде мойындамай, философияда сана мен материя сияқты негізгі мәселелерді жоққа шығарады. Антипозитивизм. Яғни, бұл әлеуметтік ғылымдағы әлеуметтік сала, табиғат әлемі сияқты зерттеу әдістеріне ұшырамауы мүмкін. Ғалымдар әлеуметтік зерттеулер жүргізуде эмпиризм мен ғылыми әдістердің бас тартуы тиіс деген көзқараста. Психологиялық. Әлеуметтанудың басты назары қоғамның топтық ұжымдық сананың оның табиғатының құрылу мен қызметтерінің мәселесі болды. Психологиялық эволюционизм. Эволюция дегеніміз яғни даму. 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасыр басында социологиялық ойдың ағымы болып табылады. Оның өкілдері қоғамның даму процесіне бағытталған сипатқа ие ғарыштық эволюцияның бір бөлігі ретінде қарастырады. Инстинктивизм, яғни адамның биологиялық табиғатына қарау арқылы әлеуметтік құбылыстар мен процестерді түсіндіруге ұмтылған бағыт. Behaviorism. Бұл адамның мінез деген сөзден шыққан. Behavior іс-әрекет дағдысының мәні мен адам психологиясында қызметін түсіндіруі. Көпшіліктік психологиясы шағын топтарда психологиялық процестердің жиынтығын зерттейтін әлеуметтік психология саласы. Ұйымшылдық, көшбасшылықтарды ұсыну, топтық шешімдер қабылдау. Сонымен бірге әлеуметтанудың құрылымы, мазмұндық құрылымына келетін болса, эмпирикалық деңгей арнайы әдістерді пайдалана отырып, әлеуметтік өмірдегі шынайы фактілерді жинау мен талдауға арналған әлеуметтік зерттеулер жиынтығы. Теориялық деңгей тұтас әлеуметтік жүйе мен оның элементтерінің даму үрдісін түсіндіруші көзқарастар, пікірлер, гипотезалар, пайымдаулар жиынтығы. Методологиялық деңгей әлеуметтік білімнің қалыптасуы, жинақталуы мен қолдануы негізінде қағидалар жүйесі. Енді мақсаттығына келетін болсақ, бұл іргелі әлеуметтану дейді, фундаментальный дейді. Әлеуметтік шынайылықтың қалыптасуы жөніндегі білімнің әлеуметтік даму үрдісін түсіну, сипаттау, түсіндіруге қатысты ғылыми мәселелерді шешеді. Қолданбалы әлеуметтану шынайы, тиімді әлеуметтік нәтижелерге жетуге бағытталған теориялық модельдер, әдістер, зерттеулік тәсілдері, әлеуметтік технология бағдарлары мен ұсыныстардың жиынтығы. Масштабтығына байланысты микро және макро деп екіге бөлінеді. Макро әлеуметтану бұл этностар, яғни халықтарды, мемлекеттер, әлеуметтік институттар, топтарды қарастырса, микроәлеуметтану бұл тұлғааралық, яғни адамаралық қатынастар, топтардағы байланыстар үрдісі, күнделікті шынайылық саласын қарастырады. Әлеуметтанудың міндеттері. Әлеуметтік жүйелерді типологиялау, әрбір әлеуметтік объектілердің байланысы мен қатынастарын заңдылық деңгейінде зерттеу, түрлі әлеуметтік жүйелер дұрыс басқару мақсатында заңдылықтардың әсер ету механизмі мен көріну формулары туралы нақты ғылыми білім. Жалпы әлеуметтік теорияларда шартты түрде басым бағытына қарай іргелі жерде қолданбалы деп екіге бөлінеді. Іргелі бағыттағы теориялар социологияның тұжырымдамалық аппаратын қалыптастыруға, зерттеу әдістерін айқындауға, ғылыми проблемаларды шешуге бағытталған. Қолданбалы теориялар қоғамның алға қойған практикалық мақсатына қол жеткізу құралдарын іздеуге көмектеседі. Төртінші сұраққа келетін болсақ, әлеуметтанудың заңдары. Бұл әлеуметтік заң дегеніміз әлеуметтік құбылыстар мен процестердің ең алдымен адамдардың әлеуметтік қызметтерінің барлық байланыстары мен олардың іс-әрекетінің қасиеті, маңызы және мәнді көрінісі. Әлеуметтік заңдар түрлі индивидтер мен қауымдастықтардың қызметінде байқалатын қатынастарды анықтайды. Бұл қатынастар халықтар, ұлттар, таптар, әлеуметтік демографиялық және әлеуметтік кәсіптік топтар, қала мен ауыл, сонымен бірге әлеуметтік ұйымдар, қоғам мен еңбек ұжымдары, қоғам мен отбасы, қоғам мен адамдар арасында болады.
Әлеуметтік заңдар адам өмірінің барлық саласында әрекет етеді, таралу ортасына қарай ажыратылады. Әрекеттері шағын топтарға, белгілі бір әлеуметтік страталарға, әлеуметтік жіктер мен топтарға, ең соңында социологиялық заң ықпалы қоғамға толық немесе бір бөлігіне жүреді. Басқа ғылыми заңдар сияқты әлеуметтік заңдарда төмендегі де белгілер бар. Бірінші, заң белгілі бір шартты қатал орындалғанда ғана күшіне енеді. Екінші, бұл шарттар орындалғанда заң күшін жоймайды. Барлық уақытта ештеңеге қарамастан әрекет етеді. Үшінші, заңның күшіне енуіне қажетті шарттар толық емес, жарым жартылай жуық шамамен іске асады. Енді заңдардың әсер ету мерзіміне байланысты жасалатын жалпы заңдар бұған барлық қоғамның жүйесінде ықпал жасайды. Мысалға, құн саны бұрын Қазақ хандығында болған тауарлы ақша қатынастары. Арнай заңдардың ықпалы бір немесе бірнеше қоғамдық жүйелермен шектеледі. Мысалы, қоғамның бір түрінен екіншісіне өтуімен байланысты немесе капиталдың алғашқы қолдану заңдары. Заңдарды көріну жолдары бойынша анықтауда болады. Динамикалық және стихиялық. Бұның біріншісі динамикалық әлеуметтік өзгерістердің бағытын, факторлар мен формаларын анықтайтын нақтылы жағдайлар мен оқиғалардың бірізділік пен біржақты қатаң байланыстарды белгілейді. Ал статикалық заңдар болса, әлеуметтік құбылыстарда динамикалық заңдардай қатаң негізде есептелінеді. Әлеуметтану ғылымының қызметтері, яғни функциясына ең басты негізгілеріміз де осы. Біздің әлеуметтану негізгі қызметтері ол гносеологиялық қызмет дейді. Бұл ғылымның, яғни танымдық құралдары жүйесінде жүзеге асады. Яғни біздер гносеология, яғни әлеуметтану қызметі арқылы қоғамды тағы басқаны танимыз. Енді болжамдық қызметі де бар бұның. Болжамдық қызметіне байланысты біздер әлеуметтану арқылы қоғамды белгілі бір нәрсені болжай аламыз біздер. Яғни бір жобаларды, тағы басқаларды болжап біле аламыз. Мысалға, халықтың арасындағы қай президентке кандидат үміткердің сол халықтың қолдауына ие деген секілді. Одан кейін әлеуметтік жобалау мен конструкциялау функциясы дейді. Бұл әлеуметтану қоғамның қайта жасау, түрлену практикасына тікелей қызмет етеді. Сонымен бірге әлеуметтанудың тағы бір заңдардың бірі ұйымдастыру, яғни технологиялық функциясы, яғни қоғамды біздер ұйымдастыру тағы басқа жағынан әлеуметтануда атқаратын қызметі бар. Әлеуметтану басқару қызметіне тікелей байланысты. Яғни қоғамды басқару кезінде әлеуметтануда атқаратын зоры ерекше, рөл ерекше. Инструменталдық функция дейді, яғни әлеуметтану арнайы әдістерге ерекше мән береді. Осы бағытта әлеуметтану алғашқы ақпараттарын топтау, ізденістердің әдістер мен инструментария есепке алу, өлшеу, талдау мен өңдеу жұмыстарын ерекше мәнге ие болады. Маңызды мәнді мәселе бұл проблеманы шешудің ұжымдық ізденістер әдісі, ойдың ықпалы, миға шабуыл, тағы басқа әлеуметтік қатынастарды қайта жасаудың жолдарын анықтаудың керекті әдістері саналады. Енді бүгінгі біздің өткен тақырыбымыз бойынша бақылау сұрақтары бар бірнеше. Бірінші, әлеуметтану ұғымына анықтама беріңіз. Екінші, әлеуметтану ұғымын ғылымға кім енгізді? Үшінші, әлеуметтану білімінің негізгі құрылымы бағыттары қандай? Төртінші, саясаттанудың әлеуметтанудан айырмашылығын көрсетіңіз. Бесінші, әлеуметтанудың атқаратын қызметтері қандай? Алтыншы, әлеуметтану заңдарының түрлері. Мен сіздерге осымен лекциямен қатар, дәріспен қатар сіздерге электронды кітапты да беретін боламын. Бізге енді пайдаланған әдебиеттер, қандай әдебиеттерді пайдаланамыз десек, бізге негізінен осы 9 негізгі әдебиет берілген. Оның ішінде қазақша кітаптар жеткілікті. Абсаттаров пен Дакеновтың әлеуметтану деген оқулығы бар. Алматы 2004 жылы шыққан. Икеновтікі бар. Әлеуметтану негіздері 2004 жылы шыққан. Қарабаевтың әлеуметтану негіздері. Рахметова, Булатова, Исмағамбетов деген үш автордың, соавтор дейміз, солардың шығарғаны. Сосын қазақстандық атақты әлеуметтанушы Бекенов кітабы бар.
Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.